الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حرمت جماعات Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бір хадисінде былай дейді: кімде кім Аллаға ақырет күніне иман келтірген болса, жақсы сөз сөйлесін, немесе үндемесін дейді. Міне, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам біздердің мына дүниеде нәсібіміз болған бір амалға пайдасы келмесе, пайдасы болмайтын бір сөзбен немесе бір амалмен айналысуымызды тыйым салып жатыр. Сол секілді ақырет күніне де біздің негізгі отанымыз болған Алланың құзырына шыққан кезде де бізге пайда бермейтін, керісінше уақытымызды босқа жұмсап, бос нәрселермен айналысып, жүректі қарайтатын, жан дүниені кірлететін бос сөздермен, бос амалдармен айналысуға тыйым салып жатыр. Адамдарды бос нәрсеге айналыстыратын дүниелер көбейді. Міне, осыны көп жасайтын болды. Сол арқылы құлшылықты ұмытады, құлшылықта ләззат қалмайды. Алланың құзырында тұрған кезде Аллаға шынайы беріліп, Алланың бізді көріп тұрған секілді құлшылық жасауымыз әлсірейді. Бұлардың баршасы осы бос сөздермен, бос амалдармен айналысудың нәтижесі екен. Мешітке келген жамағат намаз күтетін болсақ, міндетті түрде Алланы зікір етуіміз керек. Алланың ұлықтығын, ақырет күнін пікір етуіміз керек. Міне, сонда біздердің құлшылығымызда шынайы ықылас болады. Бос әңгімелерді айтпауымыз керек. Бұл нәрседен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам біздерді қайтарып отыр екен. Құрметті жамағат, біздерді бос амалдан Алла сақтасын. Қияметтің күнінде Алланың құзырына шыққан кезде Алланың разы болып қабыл еткен амалдармен бетпе-бет жолығуымызды Алла баршамызға нәсіп етсін. Уа ахиру дауана әлхамдулиллахи раббиль алямин.